Сәлем достар, бұл әнді айту үшін бізге 4 аккорд керек. Мен ең алдымен сендерге каподастрдың көмегімен оригинал аккордтарды көрсетемін. Оригинал аккордтарды ойнау үшін біздер каподастрды 3-ші ладқа қоямыз. Иә, егер де сізде каподастр болмаса, бұл аккордтарды біздер барымен ойнау керек болады. Сосын әлде сіз оригинал аккордтарды ойнағыңыз келмесе, онда мына мен қазіргі айтатын аккордтардың бәрін мына жерде ойнай аласыз. Каподастрсыз. Бастайық. Каподастрды 3-ші ладқа қоямыз. Сосын мынандай аккордтарды ойнаймыз біздер. ЕМ, одан кейін H7, сосын АМ, потом С. 4 аккорд. ЕМ, H7, АМ, С деген аккордтар. Так, оң қолмен біздер қағысы мынандай болады. То есть бір төмен, екі жоғары. Сосын глушка, жоғары, төмен, жоғары. Енді айтып бастаймыз әнді. ЕМ аккордын ұстап аламыз. Сосын тереземнен соққан самал. ЕМ аккордына 2 рет ойнаймыз қағысты. Тереземнен соққан самал. Сосын еседі дегенде H7-ге барамыз. Еседі. Потом АМ-ға барамыз. Ғашық оты. Бұл жерде бір рет ойнаймыз. Ғашық оты. Сосын H7 мені өртеді. То есть ғашық оты H7 мені өртеді дегенде ЕМ-ға келеміз. Ай деп ойнап аламыз да, сосын екіншісін айтамыз. Сенің нұрлы мөлдірегенің. 2 рет айттым. H7-ге барамыз. Көздерін. Потом АМ. Жүрегімді деп бастаймыз. Жүрегімді менің емдеді. АМ, H7 өрте емдеді. Сосын іздеймін дегенде С аккордына барамыз. Іздеймін деп сені. То есть 2 рет ойнадым. Іздеймін деп сені. АМ-ға барамыз. Таусылардай демім. H7 елестейсің сен сағын. 2 рет ойнадым, потом ЕМ. Қайырмасына келген кезде біздер АМ аккордынан бастаймыз. Күтемін мәңгі өзін. ЕМ барамыз. Дей жанды арнадым дегенде H7 барамыз. Арнадым әнді аяулым. ЕМ барамыз. То есть аяулым дегенде мында біз бірінші саусақты 3-ші струнаға қойып Е аккордын ұстаймыз. Біреуі былай болады, сосын екіншісі Е болады. Тағы да көрсем. Күтемін мәңгі өзіңдей. ЕМ жанды, сосын H7 арнадым әнді аяулым. ЕМ жан барулы дегенде АМ қарамыз. Түнде шуақты ЕМ күнде іздеймін. H7 сені аяулым. Мінекей осылай.